Бұдан былай халық жұмыртқа жеп, қантпен шай ішуді азайтуы мүмкін. Себебі елімізде азық-түлік өнімдері тағы да қымбаттады. Әсіресе әлеуметтік маңызы бар ет, нан, жұмыртқа мен қанттың бағасы бірден 10-12%-ға өсіп кеткен. Қорқыныштысы, сатушылар күлдөнікті қолданатын өнімдердің әлі де қымбаттайтынын айтады. Информбюро тілшілері әр өңірдегі ахуалды өз көзімен көріп қайтқан еді. Қарағандының билік өкілдері қадағалау тиіс, негізгі тауарларға жататын жұмыртқаның 10 данасы остан бір апта бұрын ғана 185 теңгемен сатылып келген, бірақ аяқ асты 20%-ға қымбаттады. Сатушылар халық күнделікті тұтынатын тауардың әлі де өсуі мүмкін екенін айтады. Сөздерінше, қымбатшылыққа шикізаттың бағасы екі есеге көтерілуі кінәлі көрінеді. Біз қант алмаймыз, өйткені қымбаттап кеткен, бізге тиімсіз. Бұдан өзге өңірде көкөніс бағасының шарықтағаны да сезіліп тұр. Әсіресе күріштің бір келісі бірден 10%-ға дейін өсіп кеткен. Қымбатшылық Ақтөбе облысында айналып өтпеген. Мұндағы жағдайда әріптесім Жанар Қожанова баяндасын. Жанар, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Мейрамгүл. Ақтөбеде де халық көп тұтынатын азық-түлік тауарларының бағасы күрт өсіп жатыр. Қазір қаладағы базар мен дүкен сөрелерінде сиыр, жылқы еттері мен тауық еттерінің бағасы аспандап тұр. Мәселен, ірі қараның еті қазір базарларда 1400 теңгеден 2000 теңге арасында сатылуда. Ал саудагерлер болса, бұл шарықтаған бағаны жем азықтың шамадан тыс қымбаттауымен байланыстырады. Сиыр етінің сүбе бөлігіне 1,4%, жан бас бөлігіне 0,8%. Және құс еттеріне қымбаттады. Оның ішінде тауықтың сирағына 12,9%, тауыққа 4,2%, және тауықтың мүшелеріне, яғни жамбас, қанаттары 1,5%-ді құрады. Сонымен қатар мамандар соңғы бір айдың ішінде қант бағасында көтерілгенін айтып отыр. Жанболат, шығыстағы жағдай қалай? Я, Жанар, жалпы Шығыс Қазақстан облысында нан өнімдерінің бағасы орта есеппен 0,9%-ке өскен. Бірінші сорттағы ұн 1,5, жоғарғы сорттағы ұн 0,4%-ке қымбаттаған. Қант 13,4, күнбағыс майы 0,7, күріш 6,6%-ке қымбаттапты. Жалпы мұндай қымбатшылық еліміздің өзге өңірлерінде де байқалады. Бақытжан Сағынтаев осы үшін әкімдерді сынға алды. Маңғыстау облысы айтып отыр. Қордың депозитінде ақша жоқ, есесінен баға өсіп жатқан жоқ деп. Оның несін ұстап отырсыздар 1,5 миллиард теңгені? Баға өсіп жатыр, инфляция кетіп жатыр. Оны жылдың аяғы келіп қалды міне. 1,5 миллиард теңге бостан бос жатыр, игерілмей. Ал еліміздегі инфляция деңгейі өткен жылғы осы кезеңмен салыстырсақ 6,1%-ке өскен. Жанболат Санияз, Мейрамгүл Салқынбаева, Жанар Қожанова, Информбюро.